Ал Шымкентте теннистен қос бірдей халықаралық турнир өтуде. Жарыстар ITF Women және Men's Futures деңгейінде. Және әрғайсының жүлде қоры 10 мың ақш доллары көлемінде. Мұнда Қазақстан, Ресей, Испания, Болгария, Австралия, Сербия, Өзбекстан, Словакия, Грузия, Молдова, Эстония, Беларусь және Қырғызстаннан барлығы 112 спортшы өнер көрсетуде. Турнир халықаралық теннис федерациясының күнтізбелік ойын тәртібіне сәйкес өтуде. Жүлдегерлер 19 сәуірде анықталады. Бұл жерде туған жылына қарамай, жасын қаншада болса да қатыса бересің. Сондықтан бізге, бапкерлерімізге әрине бұл өте маңызды. Осында жарыстар біздің жас балдар өсіп келе жатыр. Осы жарыстарда біздің жас қыздарымызда бірінші рет қатысып, Камила Болатова дегендер, Томирис Қошмұханова, осы Шымкент қаласынан ең жақсы қыз өсіп келе жатыр, Жанель Тұрарбек деген.